Wait, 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 wait. О, бля, кринж ебаный. Блять, нахуй я сюда пришел? Бля, жаңа еңбегіміз босқа кетті. Сабырлы, былай ағайын. Сенімен бірге мен, Тони, және де менің досым Ғасыр. Бүгін біз не ойнаймыз? Injustice ойнайтын боламыз. Injustice деген бұл Mortal Kombat пен Коллаппа не нәрсе, сен түсіндіресің, өйткені мен бірінші рет ойнайын деп тұрмын. Алғашқы блядь, Саша, у них ясно урочная ночь. Mortal Kombat создатели сотрудничают с Warner Bros., Бразерспен. Которые создали DC. Ұйқасқа келтіре алмай қалдым. И они совместно создали эту игру. Түсінікті. Бірге қосылып. Қашан төбелесеміз? Звук қайда? О, дофига персонаждар ма? Кәдімгі басынан бастап көрейінші, мен ана вообще ойнап көрмеген. Флэш деген ана менің сүйікті энергетигім, Ғасырдың сүйікті персонажы. Красный Халк, Субзера, Грут, мынау Overwatch'тағы персонаж, Женщина кошка. Мынау Хоть одну угадал. Флэш. Маған ше осы Лига справедливостидан, короче, маған зеленый фонарь ұнайды, бірақ ешқандай фильмін көрмесем де, мультфильмін де көрмесем де. О, Харли Квинн, бля, соны сікім келді. Бэтмен ұнамайды маған, мынау Красный череп, мотоциклист, не знаю, Супермен тоже ұнамайды маған. О, Джокер, Джокер, бля. Өткенде мен Mortal Kombat 11-де сіккен болатын. А, жоқ, мен Джокерді мен сікіліп қалған болатынмын. Ал бұл бізде Барак Обама, ал, бля, бұл бізде... Э, Overwatch'тағы горилла емес пе мынау? Э, Черепашка ниндзя! Э, Рейден! Э, Капитан Холод дейді, нихуя себе, Капитан Америка деген бар ғой, капитан, капитан Черный Адам дейді, они что, расисты, что ли, создатели? Короче, мына жақта что-то женщина бар, мына жақта. Мынау бізде Соня Блейд, мынау кім? Аквамен дейді. А, блядь, ана кімге ұқсайды ал, пацаныдағы ебаный, подопытный, блядь. Сука. Короче, мынау кім? Подводный. Подводный. Е, мынау бізде ана не ғой, ана Марвел сынаптағы ше, кәдімгі арзандататын сені. Мынау әдемі екен, мынау синий звук. Е, мынау кім ғой? Нова ғой. Зеленая стрела дейді. Неге бүкілі зеленыймен ассоциация бола береді? Зеленый фонарь, зеленая стрела, еще зеленый мен жақсы көретін түсім. Мынау бізде Супергерл, бля, кәдімгідей а, жоқ, ну мынаны сыққым келмейді енді, бірақ сериалындағысын сыққым келеді енді, өйткені шашы ұзын, ал мына шашы қысқа, қысқа қыздар ұнамайды. Мынау бізде Человек муравей. Бірінші біз бес ойын ойнайтын боламыз. Оригинальныйдан бастайық, өйткені Injustice. Ә, мен таңдадым уже. А, мен қалып тұрмын, айтпайсың ба таңда деп. Короче, мен қазір зеленый стреланы таңдайтын боламын, маған өйтіп қарама. Стрела. Бәлкім ауырған шығар, өйткені бізге звук естілмейді, өйткені звук ноутбукта жазылып жатыр. Бұл кринжді естімес үшін Елдот, Елдот, блядь. Елдос туалетте түсіп отыр. Дмитрий Масленников. Призраки, вы здесь? Run away, Осы just like you always do. Begin. Алда, кеттік, ал, ойбай. Күте тұр, күте тұр, удар тексеріп алайын. 5-0, алдын ала счет айта берейін десек. Психологический давление жасаймыз қақтасымызда. Анау астындағы X-ray емес па, не? Е, қалай не? Е, мынау не емес па, Египеттағы? Зато бесплатно енді. Хеопс па, қалай вообще тоже? Сфинкс. Да, ұялмайсың ба? Блин, жеңді ма? Не, маза жоқ. Че, фаталити жасамай ма? Да. А, жарайды. Енді карате. Енді біз екінші ойынға көшетін боламыз. Бізде екінші ойында қыздармен болсын, давай. Кім таңдайсың? Сүйікті жануарым гепард, так что гепард, да. А, менің сүйікті жануарым мысық. Гепардтың ата тегі емес па негізі ше? Мен женщина кошканы таңдаймын. Кәдімгі мысықтардың төбелесі болады. Мен домашний мысықпын, ол шамалы джунглидің мысығы. Гепарда бір жрецті өлтіріп, гепард құдайының күшін өзіне алды. Женщина кошка, шпионка, агент под прикрытием, сондай бір черный делом айналысады. Ладно. Налегке, на расслабоне ма біздікі? О, дейсің ғой, короче, удар тексермейміз ғой, короче. Қамшымен БДСМ ойнап жатырмыз, кстати, мына жақта. Так, так, ух ты, ух ты. Мяу, бля. Мяу, дейді. Біз бұрында мектептен қайтып бара жатқан кезде мысықтардың сікісін көргенбіз, короче. Оқушы кезімізде ғой еще. Сосын давай қайталай көрейік дедік та, короче, бас. Ойда ондай болған жоқ. То есть біз мысықты көрген жоқпыз. Ладно. Ладно. Басқа локацияға тастадым ше. Помнишь, Mortal Kombat осындай А. локациямен связан тема? Да, отшлепаю, отшлепаю. Да, мен ше бір нормально удар жасай алмайтынмын ол апперкотпен ғана, да. Бля, енді апперкотсыз төбелесейін. Апперкотсыз десін. Просрал X-ray, да? Мен сол X-рейді қолдана алмай отырмын ғой, сен маған былай айтып қойсаңшы маған. Ух ты. Увернулась грациозно. Мен жеңдім ғой, короче, 2-0 ма? Не нәрсе? Не нәрсе? Не нәрсе мынау? Батл. Қандай батл? Не істедім мен? Өтірік басталдым мен, по идее. Жарайды, кәдімгі салып тастадық, шляпа етіп Жан Ахмадиев сияқты. Үшінші ойын бізде енді гостевой персонаждар болсын. Ал менің таңдауым Рейден. Сені Хеллбой таңдайды деп ойлағанмын негізі ше, өйткені былай айтқан кезде Mortal Kombat'тан қандай айырмашылығы бар? Біз просто тупо Mortal Kombat'ты таңдай аламыз. Да, таңдауымыз өте қате негізі. Сол қалпы X-Ray'ді үйрене алмай жатқанымда үшінші ойын. Не дейді екен көрейікші. Компьютер жоқ. Түсінгендей жоқ. Көтіңді айырамыз. Долгымайды бізді. Mortal Kombat'тағыдай емес қой, да, ё-моё. Примерно сөйтіп тұрсың ғой, да. Ладно, жат, короче, X-Ray'сіз камбэк жасау керек. Хорошо, что көтіңіз қараса. Қарызға берші, Sub-Zero, сосын бірден қайтарам. А, на похороны Sub-Zero жинап жатырмын деген кезде. О, он умер, ему похуй. В смысле похуй? Зрительно не похуй. Бә, 2-1 ма? Ладно, жоқ. Еще так унизительно. Например, Mortal Kombat. Честно. Эй, не қалды. Че сен болдың? Енді мен для приличия жеңе салдым да екен, да. Екеуміз де болып кеттік, ха, тамам мысалы. Ja, келесі төртінші ойын. Бізде төртінші ойын. Злодей. Злодей. Так что Супермен таңдаймыз. Елдос сияқты. Елдос айтады ғой, типа Суперменді злодей көрдім деп. Бізде злодей кім? Сен Джокер таңдайтын шығарсың енді. А, Джокер бар екен ғой мына жерде. Әрине мен Джокер таңдаймын, Джокер айда. Угала. Мынау сен емес пе? Ля-ля-ля-ля, ойын басталғанша музыкалды пауза. Угала, ученый, создавший средства. Өліп қалсам, басталмай жатып. Андай иллюзия создавать етеді газбен, чтобы пугать. Ал Тіпті осырақ. Джокера, походу, похуй. Ха, екі арық төбелеседі. Кім жеңеді екенін комментарияға жазып отырыңдар. Хотя сендер дым жазбайсыңдар ғой, бә. Иса көріп отырсаң жазып кет деді. Бә. Заебал, дальний мяп. Өзім түсінбей жатырмын мен, не істеп жатқанымды білмей жатырмын. Джокер ғой, хули бүкіл нәрсені ожидать етуге болады. Как будто Алперкода да бір түрлі ше мынаның. Не болып кетті, еба. Мынау вообще шалмайды ғой мынау Джокер. Оба. Сен существосың ба сен? А, сен ученыйсың да? Иә. Өзім түсінген жоқпын. Шын айтайын. Конечно, по клубу хуярит, как не знаю, кто это. Мен ана X-Ray тауып едім әлі. Бә, интернетте қараймын мен қой X-Ray'ді. И потом мен вообще сынап ойнамаймын дедім здесь. О, жоқ. Короче, бұл типа доктор, анау қалай еді анау? Космонавт сияқты дейсің ғой Марвелдағы ше? Человек-пауктың врага. Который или создать етті ше? Өлтірсе қой білесің сен. Ұмытып қалдым ба не? Ты про Мефисто? Да, да, да. Сондай ғой, иә? Если Мефисто мен мынау төбелессе кім жеңеді? Скорее всего, Мефисто. Мен мынаумен деген кезде я же не обозначил, может Джокер шығар десем. Хотя ладно, так придумал типа. Короче, кеттік. Бля, он жоқ қой. Короче, кеттік. Уже екінші рет кеттік деп. Охо. Соңғы сөзін айт. Жай. Тіпті. Ладно, жоқ. Джокер. Соңғы ойын. Өзіміз білеміз енді. Иә. Сен кім таңдайсың оны? Доктор Файт. Может, анау кім? Ана кім еді анау? Скала Джонсон черный адам иә вроде. Мен маған осының костюмі ұнап тұр ше, маған кәдімгі осыны таңдайшы. Юный Титаны да Терминатор ғана бар иә жақта, кейбір. Робин. Робин бар ма ана жақта? Бар. Мен неге оны таңдаған жоқпын? Хуй тебя знает. Мен ана көрген жоқпын ғой Робинді. Сен как будто лунный рыцарьға ұқсайсың ше. Ал мен анау не, Марвел сыныптағы ше. Опа, блин. А чё мен саған жақындай алмай тұрмын? Обычно қыздарға айтушы едім осы. Менікі чисто пойдётся ғой. Сөйлеп отырсың, заебал. Бір нәрсе Сен заебался, бля. История На айтсаң. нахуй, бля, сука. Бля, сендер шамалы сөйлейтін кезде аз ғана қалды, өйткені қазір өлейін деп уже. Ойын бітеді қазір. Бля, сөйлеші, история айтшы. Что сказала? А, история ма? Да. Қандай история? Не знаю, Пример как. про то, что я победил, да! Жинап қалдың ба? Базар жоқ. Атылып кетсе бе? 3-2, бес ойын ойнап тастадық. Соңында сразу видеоны түсіріп тастасам ба? Last ойнаңдар, типа, не, 3-3 болсын. Ну, типа, Не, нихуя ради такого нет. победы, дружбы айту үшін ше, Не, не, соңында. нихуя такого нет. Ей, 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 қайда барасың? Отырамын Қайда? Түрмеге. далада. Далаға Балконға қаяқта секіріп болады, балконға отыр. Балконға секіреді. Ба? Все. Сендермен бір болған. Насыр? Және де Тони. Бля, мен красавчик екенмін ғой. Бля, енді мен тістерім жоғын олай пародировать етпейтін шығарсың. Қош болдың.